Шымкентте өнеркәсіптік өндіріс ошақтарында кадр тапшылығы туындап отыр. Көбінесе энергетика, жылу мен жабдықтаушы мекемелер мен темір бұйымдарын жасайтын техникалық мамандар жетіспейді. Ал оқу ордаларының мамандары дуалды білім беру жүйесі арқылы еңбек нарығының нақты сұранысына бейімделуге болатынын айтады. Сондай-ақ бұл үдеріс мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың білікті жұмысшы мамандарды көбейту қажет деген тапсырмасын орындауға төте жол деп санайды. 23 жастағы Нұрәлі Әбдікерім электроэнергетика мамандығы бойынша кәсіптік білім алған жас маман. Орта Азиядағы ірі заводта дуалды оқыту жүйесі арқылы біліктілігін арттырып, бір жыл бұрын осында жұмысқа қабылданды. Қазір жоғары кернеулі трансформаторлар құрастырады. Дуалды білім беру бағдарламасының тиімділігі ол осы жерде мен өзім білім алған теориялық білімдерімді осы жерде практика жүзінде көрдім және маған осы Dualdı bilim bir bağdarlaması arkasında cumhurska ornavası onay oldu. Çakta okuyan bolsan, koluna diplom dalgan gezi mekemeler gözler cumhurska köptüp şakra bastaydı. Аймақтағы көптеген завод фабрикаларда оқу ордаларының кафедрасы жұмыс істейді. Студенттер теориялық оқытумен қатар сонда барып, аптасына 3 рет тәжірибелік біліктілігін арттырады. Завод өкілдері кәсіптік білім берудің жаңа үрдісіне көшкелі бері 108 адамды тұрақты жұмысқа қабылдаған. Алайда өндіріс ошағын кеңейтуге әлі де маман тапшылығы қолбайлау болып тұр. Бізде энергетика саласын түсінетін мамандар керек. Энергетикада, оның ішінде электрикада, физиканың заңдарын түсінетін мамандар керек. Екінші машина жасау жаңа, темірді, металды қалай өңдеу керек екенін, қалай жасау керек екенін соны түсінетін мамандар керек. Бір аудиторияда бүтін бір саланың қырсырын меңгеру мүмкін емес, сондықтан өндіріс ошақтарына қажет жұмысшыларды бірлесіп даярлау заман талабына айналды. Осы мақсатта жылына 8000 түлекке диплом беретін оқу ордасы 38 мекемемен келісімшарт жасасқан. Аудиторияның көлемінде ғана қазір балаларды дайындай алмайсыз. Балаға машықтану керек, балаға тәжірибе керек. Бала заводта, фабрикада қазіргі болып атқан немесе сол қатарлас мекемеде білім алуға тиісті. Біз қазіргі таңда 300-дің бізде 38 бағдарлама ол дуалды ғылым жүйесі. 83% біздің оқушыларымыз, түлектеріміз жұмысқа тұрып кетті. Бұл жақсы пайызды көрсетіп отыр. Өнеркәсіптік өндіріс орындары жаңашылдыққа бет бұрып саланы автоматтандыруға асық. Бұл кадр мәселесін реттеп қана қоймай, бәсекеге қабілеттілікті арттырады дейді олар. Алайда заманауи техниканың тілін білетін жұмысшыларды қайта даярлау курстарынан өткізу қажет болады. Елімізде IT технологиялар саласы үшін маман даярлауға ерекше көңіл бөлінбек. Бұл туралы мемлекет басшысы кезекті жолдауында баса айтты. Ол үшін 3 университет таңдалып, кадрларды даярлау мен ғылыми зерттеулер жүргізумен айналысады. Үкіметке қойылған жаңа міндет 2026 жылға қарай IT саласының экспортын 1 миллиард долларға жеткізу жүктелді. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Хабар 24, Шымкент.